Сәлеметсің бе, құрметті оқушым, келесі түсіндіретін сабағым 31-ші сабақ. Бұл сабақтарда біз жиындарға байланысты есептер шығарып үйренеміз. Есептерді шығаруда жиындардың қиылысу мен бірігуінің ауыстырымдылық және терімділік қасиеттерін қолдану дейді. Енді есімізге түсірейік, қиылысу мен бірігу қандай еді? Екі жиын, екеуіне де ортақ элементтер, ол не қиылысу, ортасына тиісті элементтер, А және Б жиын. Эйлервен диаграммалармен көрсететін болсақ. Ал енді бірігу дегеніміз, ол осы екі жиынның ең болмағанда біреуіне тиісті. Әйтеуір немесе А да бар, немесе Б да бар деген сөз, екеуінің біреуіне ортақ деген сөз. Енді қараймыз, ортақ элементтері бар жиындарды ата. Енді ортақ элементтері бар жиындар қандай болады мына жерде? 1, 2, 3, 4. Мына жерде 4, 7, 8, 3, 4, 5. Демек, А және Б жиындарының ортақ элементтері бар. Қандай элементтер ортақ? 3 пен 4, 3 пен 4. Енді С жиында да 4, 7, 8, 4 деген элемент бізде ортақ болып тұр. А Д жиында ондай ортақ элемент жоқ. Енді диаграмманың көмегімен А және Б жиындарының қиылысуын бейнеле дейді. Екінші есепке қарайықшы. А және Б жиындарының қиылысуын бейнеледі. Ортақ элементтер мына ортасына сызылады. Мынау А жиыны, мынау Б жиыны болсын. Ортақ элементтер қайсы ол бізде? 3 пен 4 бірдей болып тұр. Мына жерде қараймыз, 3 пен 4 бірдей. Демек 3 пен 4-ті ортасына саламын. Ол 3 пен 4-тен бөлек 1 мен 2-ні А-ның өзіне ғана тиісті қыламын да 5-ті мына жаққа саламын. Сонда егер біз міне А жиынын жауып тұратын болсақ, Б жиында 3, 4, 5 деген элемент бар. Б жиынын жауып тұратын болсақ, А жиында 1, 2, 3, 4 деген элемент бар. Енді мына екінші бөлігінде былай деді. Диаграмманың көмегімен А, Б және С жиындарының қиылысуын бейнелеңдер дейді. А, Б және С болсын, кішкене қисық болып кетті, жүреді, еш нәрсе етпейді. А, Б, С. Қараймыз, А-ға да, Б-ға да, С-ға да тиісті қандай элемент бар? Барлығына тиісті 4 деген элемент бар. Демек, үшеуінің қиылысқан жерінде мына жерде 4 болады. Ал енді Б мен С-ның ортақ элементі ол 3. Тек қана А-ға тиісті ол 1 мен 2. Тек қана Б-ға тиісті ол 3, тек қана С-ға тиісті элементтер ол 7 мен 8. Міне, егер біз Б мен А мен бұны жауып тұратын болсақ, С-да 4, 7, 8 бар. Ал егер А мына жерде кешірім өттем, мына жерде мынау 5. Мен 3 деп шатасып жазып қойдым, мына жер 5. Одан да өшіріп басынан жазылайыншы. Мына жер 5 болады. Так, мына жерде. Міне. Енді дұрыс болды. Енді мына есінен сақта, барлық сабақта айтып отырам, мынандай сарғыш түспен бойылғандарды біз есімізде сақтау үшін жақсылап біліп алуымыз керек. А мен бұның қиылысу, Б мен А-ның қиылысу орын ауыстыруға болады. Міне, А мен бұның қиылысу, Б мен А-ның қиылысу. Енді А мен бұның қиылысуы және С-ның қиылысуы, ал Б С-ның қиылысуын, А-ның қиылысу, үш жиынның қиылысу мына жерде тұрған нәрсе. Міне, мынау үшеуінің қиылысуы. Үшеуіне де ортақ деген сөз, демек үшеуінде де бар элемент, мынау екеуінде бар элемент деген сөз. Енді үшінші есепте диаграмманың көмегімен А және Б жиындарының бірігуін бейнелеңдер дейді. Бірігу дегеніміз ол барлығы. А және Б жиындарының барлығы. Және жаңа басында көрсеттік, диаграмманың көмегімен А және Б С жиындарының бірігуін бейнелеңдер. Барлығы ол міне. Барлығы түгел. Үшеуде. Міне мына жерде енді ол бейнеленіп тұр. Мына сарының ішіндегінің барлығын біз есімізде сақтап жаттап алуымыз керек. Енді жиындардың қиылысу амалын ауыстырымдылық және терімділік қасиетін сипаттайтын теңдікті жалғастырып жаз. К мен М-нің бізде несі болады? Қиылысуы. Ал енді мына жерде М қиылысу жақшаның ішінде К мен Т-ның қиылысуы. Демек, егер мынау жоғарыға қарап тұрса, О, бұл бізде бірігу белгісі. Егер осы ағылшыншадағы У деген төмен қарап тұрса, онда ол бізде қиылысу белгісі. Бірігу амалын сипаттайтын ауыстырымдылық және терімділік қасиеттерін, теңдіктерін жаз дейді. М К Т-ның бірігуі. Онда ол бізде М мен К-ның бірігуі. Бірігу Т. Болмаса М мен К-ның бірігуі тең болады К мен М-нің бірігуіне. Міне мына жақта барлығы тұр. А мен Б-ның бірігуі, Б мен А-ның бірігуі, А Б С-ның бірігуі, А Б С-ның бірігуімен бірге болады. Енді
қалдықпен бөлуді, ал енді бірігу жайлы кәдімгі нелермен бірге айтып кетейікші. Бірігу дегеніміз 1, 2, 3, 4 болса. Ал бір жиынды бірігу, ол мысалға 3, 4, 5 болса жаңағындай. Демек, бірігу дегеніміз, а мен бұның бірігуіміз жазатын болсақ, онда 1, 2, 3, 4 деп жазамыз және 5-ті. Екеуін біреуіне тиісті болса болды, бірақ мына жерде 3 пен 4, 3 пен 4 екі рет кездесе, оны бір рет қана жазамыз. Ал егер қиылысу болса, екеуіне де тиісті. 3 пен 4 қана. Ал бірігу деген екеуінің біреуінде болса болды, жеткілікті. Енді 5-ші қалдықпен бөлуді орында және тексер дейді. 4328-ді бөлімін 5-ке. 43-тің ішінде 5, 8 рет бар. 8 жердегі 5-іміз 40 болады. Мен жерде 3 болады. 32-нің ішінде 5, 6 рет бар. 6 жердегі 5-іміз 30 болады. 2, 28, 28-нің ішінде 5, 5 рет бар. Сонымен 28. Мен жерде 3 қалады. 3 қалдық болады. Сонда жазған кезде 4328-ді бөлемін 5-ке. Тең болады 865, жақшаның ішінде 3 қалдық. Қалдық міндетті түрде бөлгіштен кішкентай болады. Мысалға, мына жерде қалдық 5-тен кішкентай 1, 2, 3, 4 болуы мүмкін. Мына жерде қалдық 8-ге дейінгі кез келген сан болуы мүмкін. 9 болмай, 9-дан үлкен болмайды. Қалдық мына жерде 1 болады. Мына жерде 1, 2, 3, 4, 5 болуы мүмкін. Мына жерде 7-ге дейін, 8-ге дейінгі 8-ден кішкентай сандар, иә? Нерде 4-тен кішкентай сандар. Тура осы сияқты. Ал енді қалай тексереміз? 865-ті 5-ке көбейтеміз де, қалдықты қосамыз. Сонда бізде ол шығу керек. 865-ті 5-ке көбейтсем, 5 жердегі 5, 25, 2 ойда, 5 жердегі 6, 30 ойдағымен 32, 3 ойда, 5 жердегі 8, 40 ойдағымен 43. Енді сол 4325-ке 3-ті қосатын болсақ, ауызша да қоса салсақ болады, 4328, 4328. Демек, міндетті түрде барлығын өзіміз орындап, мен өзімізде қалдыра беремін. Өйткені, мұндай есептерді өзіміз көп орындасақ, жақсы жаттығамыз. Енді ары қарай, стадионда жүгіретін жолдың ұзындығы 400 метр. С 400 метрге тең. Атлет 2 километр жолды жүгіріп өтуі тиіс. Ол неше айналым жүгіріп өтуі тиіс. 2 километр дегеніміз қанша? Ол 2000 метр. Енді қараймыз. Бір рет айналған кезде, бір рет айналып шықса, ол 400. Демек, екі рет айналса, 800. Тура сол сияқты. Енді демек, бұл жерде не істейміз? 2000-ді бөлеміз 400-ге. Сонда ол қанша болады? 24-ке бөлсек, 5 рет айналып өтуі тиіс. 5 рет айналады. Енді ол спортшы 200 метр минут жылдамдықпен жүгіреді. Ара қашықтықты жүгіріп өту үшін оған қанша уақыт қажет? Оның жылдамдығы 200 метр минут. Ал біздің өту керек ара қашықтығымыз ол 2000 метр. Сонда оған қанша уақыт қажет дейді. Т тең болады. С-ті бөлемін В-ға. Т тең болады. 2000-ді бөлемін 200-ге. Сонда қанша 10 минут қажет болады екен? Жауабы 10 минут қажет деп жазамыз. Енді 7-сінде Эйлер дөңгелегінің көмегімен скрипкашылар және музыканттар, қыздар және ұлдар жиындарының байланысын бейнеле дейді. Енді скрипкашылар және музыканттар дегеніміз басқа түспен жазайын 7-ні. Ол музыканттар жалпы барлығы, иә? Музыканттардың ішінде бізде не болып бөлінеді тағы да? Музыканттар. Музыканттар, домбырашылар, гитара тартатындар, я, баян, скрипка, оның ішінде неше түрлі әншілер, түр-түрімене, опера әншісі, эстрада әншісі, соның барлығы бізде музыканттарға жат. Енді солардың ішінде бізде скрипкашылар ол ішкі жиын болады. Сонда скрипкашыларды, музыканттар жиын М, скрипкашылар жиын С деп белгілейтін болсақ, С жиыны М жиынның ішкі жиыны болып табылады екен. Енді қыздар және ұлдар жиынының байланысын бейнеле дейді. Қыздар мен ұлдардың жиынын, олар бізде барлығы ортақ қандай да бір қыздарға және ұлдарға
ортақ бір қасиеттер сипаттар болады және тек қана қыздарға тек қана ұлдарға қасиет тән сипаттар болады сондықтан оны осылай белгілейміз енді 8-ші қаладан ауылға дейінгі арақашықтық 30 километр жаяу жүргіншіге осы арақашық жүріп өту үшін қандай уақытқа ну с берілген в берілген тым табу үшін не істейміз сті в-ға бөлеміз сонда 30-ды 6-ға бөлетін болсақ 5 сағат қажет екен ұшақ 600 километр сағат жылдамдықпен 4 сағат ұшты қандай арақашықтық жүріп өтті ұшып өтті 600-ді 4-ке көбейтетін болсақ 2400 километр арақашықтық жүріп өтті келесі сыныпта 35 оқушы бар осы есепте қате бар енді қазір көреміз былтырғы кітапта қате болған но электронды версиясынан мен жасадым сондықтан мүмкін дұрысталған да шығар қазір көреміз сыныпта 35 оқушы бар олардың әрқайсысы метро автобус және троллейбус тәрізді көлік түрлерін кем дегенде бір түрін пайдаланады кем дегенде бір түрі демек бір оқушы кем дегенде бір көлікпен жүреді ал мүмкін ол мен мысалға автобуспен барып троллейбуспен келетін шығармын не метромен барып автобуспен келетін шығармын деген сияқты метро жазамыз метро автобус троллейбус енді қараймыз осылардың кем дегенде бір түрін пайдаланады 6 оқушы көліктің 3 түрінде пайдаланады осыдан бастаймыз қазір метро қояйын мынау метро қолданатындар мынау автобус қолданатындар мынау троллейбус қолданатындар 6 оқушы 3 түрінде қолданады ең ортасындағы 15 оқушы метро мен автобусты қолданады демек қараймыз 15 оқушы метро мен автобусты қолданатын болса метро мен автобусты қолданатындар мына жерде болады ғой бізде иә ал оның 6 оқушысын біз мына жерге жазып қойдық сонда біз 15-тен не істейміз 6-ын алып тастаймыз мына жерде 9 болады енді мына 15-ті 5 болған кітаптағы есепте 5 ал мына электронды версиясында дұрыстап қойыпты 13 оқушы метро мен троллейбус метро мен троллейбусты қолданатындар мына жерде 13 оқушы болса демек мына жерде жазылғандар қанша болады 13-тен алтыны азайтсақ 7 болады иә біз былай жасаймыз 15-тен алтыны азайтамын 9 13-тен алтыны азайтамын 7 9-дан алтыны азайтамын 3 өйткені метро мен троллейбус қолданатындар бізде 13 оқушы метро мен троллейбус 9 оқушы троллейбус пен автобус қолданатындар 9 оқушы болса 9-ның 6-ы мына жаққа жатып 3-і болады иә қанша оқушы көліктің тек бір түрін ғана пайдаланады дейді енді қараймыз барлығы бізде 35 оқушы бар 35 оқушы иә енді былай жазамыз метро мен автобус қолданатындар 15 оқушы метро мен троллейбус қолданатындар ол бізде 13 оқушы ал енді троллейбус пен автобус қолданатындар 9 оқушы ал енді метро автобус троллейбус қолданатындар ол бізде 6 оқушы біз мына жерде 15-тен 6-ын азайттық 9 деп мына жерге жаздық иә енді қараймыз біз мына жердегі сандарды енді қосып шығамыз 35-тен азайтамыз 9 қосылған 6 қосылған 7 қосылған 3 сонда 9 бен 6-ны қоссам 15 мына екеуін қоссам 10 25 жақшаның ішінде 25 оқушы сонда 10 оқушы қалған 10 оқушы тек транспорттың бір түрін ғана қолданады ол мүмкін мына жерде 3-еу мына жерде 4-еу мына жерде 3-еу шығар 3 оқушы тек метромен бірақ қайсысы осы 10 оқушының қаншасы метро қаншасы троллейбус қаншасы автобус екенін білмейміз бірақ 10 оқушы көліктің тек бір түрін ғана пайдаланады жауабы деп соны жазып қоямыз 10 оқушы көліктің тек бір түрін пайдаланады деп енді диаграммада тік төрт бұрыштар жиынымен тік төрт бұрыштар жиыны мен фигуралардың жиынын бейнеле жиындарды әріптермен белгіле осы жиындардың қиылысу және бірігуінің ауыстырымдылық қасиеттерін жаз дейді а б қиылысу және бірігуінің ауыстырымдылық қасиеттері жоғарыда бар ережелерді оны қайталап жазбай ақ қояйын тек қана былай жасаймыз төрт бұрыштар жасыл фигуралар ал мына ортасында не тұру керек әрі төрт бұрыш әрі жасыл фигура болатындар
мына ортасында тұрасыңдар, демек мынау әрі төрт бұрыш, әрі жасыл фигура болатындар. Қараймыз. Ол бізде мынау болады. Әрі төрт бұрыш, әрі жасыл фигура. Міне мынау тік төрт бұрыш, және мынау е. Әрі төрт бұрыш, әрі жасыл фигура болатындар. Так, мына жерді өшіре салайын да. Енді былай жазайық, жасылмен жазайықшы. Әрі төрт бұрыш, әрі жасыл фигура болатындар. Кішкене биіктеу, және мынандай кішкене жалпақтау. Әрі төрт бұрыш, әрі жасыл. Міне мына үшеуін сыздым. Ал енді мына жақта Б жиында тек қана жасыл фигуралар. Тағы жасыл нешеу қалды? Үш бұрыш қалды. Одан кейін мынандай овал, иә, және былай. Эллипс деп бұны кейінірек тағы да өтеміз. Ал енді төрт бұрыштар. Демек мына үшеуінде сызам. Мынау жатпайды, бұл бес бұрыш. Мынау дөңгелек, мынау үш бұрыш. Сонда қайсы үшеу қалады? Мынау, мынау, мынау қалады. Бұл төрт бұрыш, бірақ жасыл емес. Ұзындау, және мына жерде былай штрихталған. А бұл штрихты жасылмай ақ қойсам болады, өйткені жасыл деп қабылданып қалуы мүмкін. Міне осымен орналастырып шықтық.